109 бірінғай байланыс орталығының жұмысы күшейтілген тәртіпте жұмыс жасап жатыр қазіргі уақытта блок бекет карантиндік шектеулерге байланысты қоңыраулар саны азайды алайда жалпы қоңыраулар саны кемімей тұрғындар қандай сұрақпен 109 нөміріне хабарласады келесі сюжетте біздің өңірде карантиндік шектеулер енгізілгелі тұрғындар арасында көп көптеген сұрақтар туындап олардың жауабын 109 бұрынғай бірыңғай арқылы білуге болатын орталық облыстық штабпен тікелей жұмыс жасайды енді 109 орталығына карантиндік шаралардың бұзылғаны туралы да хабарлауға болады егерде карантиндік шаралар бұзылған болса айталық дүкендерде әреметті қашықтық ә, сақталмай жатса кәсіп шағын және орта бизнес субъектілері карантиндік режимді бұзып жатқан болса олар 109 тоғыз нөміріне хабарласып ә, бізге сол мекенжайларды айта алады біз ә, келіп түскен өтініштердің барлығын ә, облыстық мониторингтік топқа жібереміз олар ә, сол мекенжайларға барып ә, сол жердегі карантиндік шаралардың сақталуына тағы да бір мәрте көздерін жеткізіп қайтады егер ә, шынымен карантиндік шаралар бұзылған болса міндетті түрде айыппұл салынады ол мекемелерге қазіргі уақытта аталмыш орталыққа тәулігіне орта есеппен мың мың жарым қоңырау келіп түсуде олардың басым бөлігі коммуналдық салаға байланысты самал қалиқызы досымбек тоқай ертіс ақпарат